Баршаңызға сәлем. Бүгін ет қосылған нан дайындаймыз. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Ұнға тұз салып, су қосып қамыр илейміз. Илеген қамырымызды 10-15 минутқа тынықтырып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Тартылған еттің үстіне жуасын салып, татымына қарай тұзы мен бұрышын салып, жақсылап қуырып аламыз. Қамырымызды жайып аламыз. Жайылған қамырдың үстіне сары майды ертіп, щетканың көмегімен жағамыз да үстіне қуырылған етімізді саламыз да рулет сияқты орап аламыз. Дайын болған қамырымызды осылай табаға саламыз. Үстіне қолымызбен басып жайып, жұмыртқаның сарысын жағып, күнжіт сеуіп, пеште 200-220 градуста 30-35 минутқа пісіріп аламыз. Біздің ет салынған нанымыз дайын болды. Беті осындай қатпарлы, жұмсақ болып шығады. Дайындап көрулеріңізге кеңес берем. Менің рецептім ұнаса, менің каналыма тіркеліп лайк басыңыздар. Сіздермен бірге болған Салима.